Тәуелсіздік алғаннан кейін 1993 жылы 14 сәуірде жаппай қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан Республикасы заңы қабылданды. Ал тұңғыш президентіміз Назарбаев 1997 жылы жалпы ұлттық татулық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу жылы, сондай-ақ 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні деп жариялаған болатын. Солақай саясат шырмауына түсіп, әділетсіздікке ұшыраған әр жанның артында халқымыздың арда заматтарының қор болған өмірі жатыр. Осынау тұнған трагедияны ұмыт қалдырмауымыз үшін Атамекен өнер ордасында «Тарихтан тағылым, өткенге тағзым» атты конференция өтті. Отыз бірінші мамыр Қазақстан тарихындағы ең қасіретті беттердің бірі. 1920-1950 жылдардағы сталиндік саяси қуғын-сүргін өте ауқымды болғаны бәрімізге белгілі. Ресми деректерге сүйенсек, сол кезеңде Қазақстанда 103 мың адам саяси қуғын-сүргінге ұшырап, 25 мыңға жуық адам ату жазасына кесілген. Соның ішінде Батыс Қазақстан облысы бойынша 4,5 мың адам саяси қуғын-сүргін құрбанына айналған. Алайда шын мәнде тағдыр тауқыметін тартқандар саны бұдан да көп. Тарихтың біз білмейтін бұлыңғыр тұстары қаншама дейді тарих ғылымдарының кандидаты Есқайрат Хайдаров. 1928-32 жылдары кеңес үкіметінің күштеп ұжымдастыру саясаты кезеңінде, яғни сол саясаттың кесірінен Қазақстанда 2 миллионнан астам, яғни адам шығынға ұшырады. Яғни нағыз қарулы тақтығыс ол мына Жанғала жерінде болды. Яғни 1930-1931 жылдары. Яғни сол кездегі яғни құзырлы органдар, яғни жазалаушы отрядтар ол яғни наразылықтарды басып, сол кезде 380-нен астам адамды тұтқындаған. Енді оларды кейін мынау ОГПУ-дың үштігі оларды айыптап 129 адамға үкім шығарған. Олардың алды 10 жылға, 5 жылға, 3 жылға, яғни 1 жылға дейін сотталған. Жиынға қатысушылар тағдыр тауқыметіне ұшырағандарды еске алып, тарих беттеріне шолу жасады. Конференцияға белгілі ғалымдар мен қайраткерлер, сонымен қатар қуғын-сүргін құрбандарының туыстары қатысты. Солардың бірі Мәриям Сержанова, саяси қуғын-сүргін құрбаны болған Құрманғали Қуанышқалиев атты атасының қаскөй саясаттан зардап шеккен күрсіне еске алады. Атам мен негізі дін қайраткері және дінді дәріптеген. Енді халық арасында өте сыйлы болған ана Қаратөбе ауданында. Бірақ со дінді дәріптеген үшін енді осындай қуғын сүргінге ұшырап, мына қырық труба ма әйтеуір осы түрмеде де отырған бірнеше ай. Енді дін адам болғасын оған шушқа бақтырып қойған ғой. Бір осы Оралдың айналасында бірнеше айлап шушқа баққан. Ол да енді бір нетуі ғой, төмендетудің бір жолы болып тұр ғой. Жазықсыз жапа шегіп, қазақты егеменді ел етеміз деп еркіндікке ұмтылған ерлердің ерлігін, сонау қиын кезеңдердің табын естен шығармайық. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.